торқа сөзі. Өмір болған соң өлім жетім жаназаға бару заңдылық. Сондайда азалы үйдің адамдарына жұбату ретінде артық қайырлы болсын мен қатар топырағы торқа болсын деп тілек білдіру жоралғысы бар. Ел басшылардың жедел телеграммаларынан да осы тілекті жиі байқап қаламыз. Әйтеуір жаман сөз емес, жаны жәннатта болсынның серігі екендігі анық деп қолданады жұрт. Осындағы торқа сөзі мата атауының бірі, ең қымбат жібек матаның атауынан шыққан. Атам қазақ қыздарына дәл осындай мата атауларын: мақпал, торғын, дүрия, баршын, бәте, жібек, қамқа, қатипа және шұға деген есімді қоя отырып, торқаны қазалы жағдайға неліктен телген белгісіз. Әйтпесе бұған барқытта, масаты да атаулары келетін еді сірә. Топырақ сөзіне ұйқас ретінде жақсы келетіндігі әсер етсе керек, сөзбе сөз жібекте жұмсақ, жанға жайлы болсын дегенді білдіреді. Дегенмен торқа сөзі той думан мағынасында да қолданылады. Торқалы көйлек, торқаға орану, торқалы той деген тіркестер әлі де тірі. Қалада болмаса да алыс ауылдарда айтылып жатады. Торқалы той, тұмарлы жүйрік, даңқты үлкен мереке, кәделі, салтанатты жиын мерейтой. Торқалы той, топырақты өлім, бір қуаныш, бір қайғы. Бұл ұлтымыздың ежелден келе жатқан бірлігі, ағайын туыс, тұтас елдің ұрандасып, баталасып, барлығында бірге атқарысуы, ауыл, рулы ел болып жұмылу салтын білдіреді.